Елде төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін тұрғын үй нарығында сауда жандана бастады. Сатылымға шығарылған үйлердің жарнамасы да көбейді. Кейбіреуінің бағасы 10-15%-ке көтерілгені байқалады. Оған не себеп және алдағы уақытта пәтер бағасы қалай құбылуы мүмкін? Талғатбек Әбдіғожа тарқатсын. Рахмет Жамбыл, ассалому алейкум, құрметті көрермен. Я тұрғын үй нарығында алыс-беріс басталды. Әзірге келісімнің көбі карантинге дейін ауызша сөз байласқандар арасында ғана жасалды. Ал бағалар жайы сәлден кейін. Карантин кезінде тұрғын үй нарығында баға тұрақты болды. Себебі келісім шарт жасайтын кеңселер мен жылжымайтын мүлікті тіркеу мекемелері жұмыс істемегендіктен сұраныста ұсыныста болған жоқ. Ал карантинге дейін ауызша сөз байласқандар төтенше жағдай аяқталғаннан кейін ғана пәтерді рәсімдеуге кірісіп жатыр. Баға әу бастағы уәделескен сомада. Десе де кейбір сатушылар доллардың қымбаттауына байланысты пәтер бағасында көтерген. Мұндай жағдай Нұр-Сұлтан мен Алматыда үлкен сомадағы жылжымайтын мүліктерге қатысты жиі байқалады. Ал өзге өңірлерде тұрақты. Қазақстан риэлторлары біріккен ассоциациясының президенті Лариса Степаненконың айтуынша, мұндай жағдай бұған дейін де болған, яғни доллардың көтерілуін сылтауратып пәтер иелері мүлік құнын жоғары ұстағысы келеді. Алайда пандемияға байланысты нарықта сұраныс аз, сондықтан жаз кезінде баға төмендеуі мүмкін. Карантин кезінде барлығымыз үндемеуді үйрендік. Тұрғындар коронавирустың екінші толқыны келіп, тағы карантин жариялануы мүмкін екенін естіді және қаржылай қор керек екенін түсінді. Сондықтан көп адам жоспарын қайта қарауы мүмкін. Пәтер алу мәселесі кейінге шегерілді. Яғни сұраныс азаяды және бағаның түсуін күтеді. Алушы болмағандықтан пәтер иелері бағаны төмендетуге мәжбүр болады деп ойлаймын. Алайда нақты болжам жасау қиын. Сондай-ақ, риэлторлар ассоциациясының басшысы алдағы уақытта жалға берілетін пәтерлер мен кеңселердің де ақысы арзандауы мүмкін деген болжам айтты. Бұл әсіресе ірі қалаларда байқалуы тиіс. Себебі көптеген шағын және орта бизнес өкілдері қашықтан жұмыс істеу мүмкіндіктерін меңгерді және тиімділігін түсінді. Оның үстіне студенттер қашықтан оқуға кетті. Бұл жағдай нарықта көптеген пәтер мен нысанның бос қалуына әкелді. Яғни нарық заңына сай сұраныс төмендеп, ұсыныс көбейді. Сәйкесінше бәсекелестік артып, баға арзандайды. Жыл басынан бері елде 31,3 миллион тонна мұнай өндірілді. Бұл межелі жоспардан 2,5%-ке көп. Мәселен, теңіз кен орнында өндіріс 4,1, қашағанда 11,5%-ке өскен. Сондай-ақ елдің мұнай өндеу зауыттарында 5,2 миллион тонна қара алтын өңделді. Павлодардағы зауыттың жөндеу жұмыстары үшін тоқтауына байланысты өңдеу жоспары 100%-ке жетпей қалды. 4 айда Қазақстан шетелдерге 25,3 миллион тонна қара алтын және 5,6 миллиард текше метр газ экспорттады. Ауыл шаруашылығы тауарларын өңдеушілерге жеңілдетілген бағамен 386,600 тонна дизель беру жоспарланған еді. Бүгінге дейін 75,5% орындалды. Қытайда смартфон саудасы жандана бастады. Сәуір айында елдегі смартфон шығаратын зауыттардан 40 миллион дана телефон жөнелтілді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңіндегі көрсеткіштен 17%-ке жоғары. Бүгінде жер бетіндегі телефонның 1/4 бірі Қытайда жасалады, сондықтан бұл елде өндірістің тежелуі әлемдік нарыққа кері әсерін тигізді. Counterpoint Research компаниясының есебінше, бірінші 90-да әлемде телефон тасымалы 14%-ке кеміді. Дегенмен сарапшылар карантин кезінде тұрғындар арасында онлайн сауда белсенді жүрді. Карантин режимі аяқталғаннан кейін де сауда онлайн бағытта жалғаса беруі мүмкін дейді. Елде инфляция деңгейі жоспарлы дәлізден асып кетті. Сәуір айында ол 6,8%-ке жетті. Ал болжам бойынша жылдық мәндегі көрсеткіш 4-6% аралығында болуы тиіс еді. Инфляцияның артуына бірнеше себеп бар, яғни азық-түлік тауарларына сұраныс артты, ал карантинге байланысты импорт төмендеп, қолда бар азық-түлік 10,4%-ке қымбаттады. Сондай-ақ азық-түлік емес тауарлардың бағасы 5,4%-ке көтерілді. Әлемдік нарықта мұнай арзандап, теңгенің құны төмендеді. Ұлттық банк басшысы Ерболат Досаевтың айтуынша, әлемнің шикізат нарығында жағдай түзелсе және мұнай құны 35-40 ақш долларына дейін көтерілсе, елдегі инфляция 6-8% деңгейінде болады. Бүгін нарықтағы баға айдарында тауық етінің құнына шолу жасаймыз. Өңірлердегі тілшілер жіберген ақпарат бойынша тауық еті
елдің солтүстік өңірлерінде қымбат екенін байқадық. Қазақстан бойынша құс еті ең арзан өңір Атырау және Өскемен қалалары. Мұнда келісі 800 теңгеден басталады. Ал Таразда баға 50 теңгеге жоғары. Қостанай қаласында тауық етінің ең арзаны 920 теңге шамасында. Ал Түркістанда сапасына қарай 800 бен 1000 теңге арасында. Талдықорғанда тауық етінің келісі 1250 теңгеден, Павлодарда 100 теңгеге қымбат. Яғни 1350-ден саудаланады. Петропавлда 1440 теңге шамасында. Ал Көкшетау мен Нұр-Сұлтан қаласында баға шамалас. Мұнда тауық етінің келісі 1500 теңгеден саудаланады. Енді валюта бағамына тоқталсақ, Ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 420 теңге 16 тиынға тең, ал евро 454 теңге 57 тиын, ресей рублі 5 теңге 72 тиын деп белгіленген.